Петропавл қаласын дамыту бағдарламасы аясында жұмысыз қала тұрғындары үшін қайта даярлау курстары жүргізілуде. Ол үшін жергілікті бюджеттен 5 миллион 500 мың теңге бөлінген. Мұның аясында 7 мамандық бойынша 177 адам қайта даярлау қысқа мерзімді курсынан өтеді. Гуманитарлық техникалық колледжіндегі сабақтардың бірімен тілшіміз танысты. Гуманитарлық колледжінің мына аудиториясында арнайы мамандар 19 есепшіні қайта даярлауға үлес қосуды. Олар жиналған оқуға ниетті жандарға 3 ай көлемінде күніне 6-8 сағаттан білім береді. Мұнда білім алушылардың бірі Ольга Ермилова. Нәзік жанда осыдан 15 жыл бұрынырақта бала бақша есепшісі болып қызмет атқарған. Бала тәрбиесіне байланысты жұмысымнан қол үзуге тура келді, дейді ол. Мы обучаемся здесь на бухгалтеров. Мұнда есепші мамандарын даярлап жатыр. Оқып жатқандардың дені мен сияқты. Бұрын есепші болып, қызмет атқарып, сол жұмысына қайта оралғысы келетіндер. Мұнда өткізетін 3 ай уақыт біз үшін бұрын атқарған қызметіміздің қыр-сырын қайта еске түсіруге жеткілікті. Мен 3 айға жуық оқып жатырмын. 3-ші маусымда емтихан тапсыратын боламын. Ал бұл бөлімдегі білім алушылар өз мамандықтарын тәжірибелік тұрғыда жетілдіруде. Олар бүгінгі сабақтарында темір құбырды электр дәнекер арқылы кесіп, және қайта жалға беріліп жатыр. Қазіргі таңда дәнекерші мамандығына сұраныс бар, жалақыстар жоғары, дейді қайта даярлау курсының білім алушысы Сергей Бакин. Профессия выбрал газоэлектросварщик. Мен газоэлектр дәнекерлеуші мамандығына түстім. Наурыз айынан баса білім алып жатырмын. Мұнда электр дәнекермен қалай жұмыс істейтінін үйрену үстіндеміз. Бұрын үй шаруасынан қолым босамағандықтан еш жерде жұмыс істемедім. Мұнан 3-ші дәрежелі дәнекерлеуші деген сертификат алып шықпақпын. Сосын барып жұмысқа тұруға ниеттімін. Жұмыс табылады ғой. Бұл мамандыққа сұраныс жиі туатынын да білемін. Қазір қала бойынша мамандарды қайта даярлау 5 колледждің базасында жүзеге асуда. Биылғы жылы жергілікті бюджеттен қаржы сомасы 5 миллион 500 теңге, жыл аяғына дейін 117 жұмыс азаматтарды қайта даярлау курсынан өткізу жоспарланған. Дәл қазіргі уақытта шаштараз және жүргізуші мамандықтарына өтінімдер қабылдануда. 3 ай көлемінде білімін жетілдірген тұрғындар қорытынды емтиханнан кейін сертификат иеленетін болады. Ақбөпе Тәңірберген, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.